Атырауда оқушыларға ерекше білім беретін ұстаз бар. Әлеуметтік желі қолданушылары назарына іліккен ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Әртүрлі әдіс-тәсілдер мен оқушылардың білімге деген ынтасын арттырып жүр. Бұл туралы толығырақ әріптесім баяндайды. Номері 41-ші мектеп гимназиясының ағылшын тілі пәні мұғалімі Ислам Қадыров білім берудің креативті жолын, оқушылар қызығушылығын арттырудың тың тәсілін тапты. Мәселен, ол оқушылармен сергіту сабағын өткізеді, яғни TikTok платформасымен әлеуметтік желіде белсенді. Заман ағынымен сай білікті ұстаз бастауыш сынып оқушыларына мұндай әдіс жеңіл әрі тиімді екендігін айтады. Сабақтың өту барысы менде еркін форматта өтеді көбіне, балдардың ағылшын тіліне қызығушылығын арттыру мақсатында. Сондықтан да соңғы түсірілген видео бұл республика көлеміне кең таралымға ие болды. Қарапайым нәрсе бұл айна, айнаның ішінде қорапшаның ішіне салынған, балдар өзінің түрлерін көреді, қазіргі балдар көбіне жылулық жетпейді, махаббат жетпейді деген нәрсе сияқты. Бізде оқушы мен ұстаздың арасында достық қарым-қатынас сондай бір орын алды да өзінің сабағында. Енді бұл жерде міндетті түрде дистанция сақталады. Дистанция болады. Барлық сабағымды да мен олай өткізем деп айта алмаймын. Кейбір сабақтарда да талап қойып ұстаймын, кейбір сабақтарда да еркін форматта ұстаймын. Бірақ осылай мен бала жүрегіне жол тауып, ата-аналардың оң пікірлеріне ие болып жатырмын қазір. Білікті тәлімгер осы жұмыс арқылы бала жүрегіне жол тауып, ата-аналардың ыстық ықыласына бөленіп жүр. Тағылымы терең ұстаздың қызықты сабағына балаларда дән риза. Ислам Қадыров жастар форумына шақырту алған. Ол жас мамандарға бағыт-бағдар беріп, өз тәжірибесімен бөліссем дейді. Маған ағылшын қатты ұнайды. Себебі ол жақта маған бәрімізді компьютерде ойын ойнатқызады, TikTok-қа түсіреді. Және тағы бізді күлдіртеді, ойнатқызады. Жүйелі оқыту тиімділігі мен оқушылардың білім деңгейі едәуір артқан. Қызықты сабақ өткізу бағдарын ол шетелдік мұғалімдердің дәріс оқу дағдыларынан қарап үйренген. Бағдарламадан ауытқымай, сабақ берудің қызғылықты тың тәсілін таңдап алған ұстаздың жетістіктері жарқын. Нұрайым Махонова, Тілек Қабылғымаров, жаңалық қызметі.